Ливияда ұлттық мұнай корпорациясына шабуыл жасалып, 6 адам қаза тапты. Жараланғандар да бар. Қазір зардап шеккендерге көмек көрсетіліп жатыр. Соңғы деректер бойынша оқиға ел астанасы Триполида болды. Бетперде таққан үш қарулы жангешті корпорацияның штаб-пәтеріне басып кіріп, бомбаны іске қосқан. Куәгерлердің айтуынша ғимарат ішінде атылған оқтың жаңғырығы естілген. Шабуылға ұшыраған ғимарат президент резиденциясының маңында орналасқан екен. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша полиция оны қоршауға алып, корпорацияға апаратын жолдарды жапты. Әзірге қарулы топ жайлы еш мәлімет түскен жоқ, тергеу амалдары жүріп жатыр.